Несие деген сөзді білесің, бірақ не екенін түсінбейсің бе? Тамаша, онда бұл ролик саған арналған. Сонымен, несиені әртүрлі қаржы ұйымдары береді. Олардың ішінде банктер бар. Олар мемлекеттің қатаң бақылауында жұмыс істейді. Сондай-ақ банктер ақшаға байланысты басқа да операциялар ұсынады. Енді несие туралы нақтырақ. Сен несиені нақты бір мақсат үшін ала аласың. Пәтер, көлік, оқу немесе кәсіп үшін. Болмаса, нақты мақсатсыз ала аласың. Басқа бірдеңе сатып алу үшін алуға болады. Саған кепілмен болмаса кепілсіз несие беруі мүмкін. Кепіл дегеніміз, ол сенің банкке кепілдікке бағалы бір зат тастауың. Мысалы, міне, мынау менің көлігім. Мен міндетті түрде несиемді қайтарамын дейсің. Егер несиені қайтара алмасаң, көлігің банкте қалады. Кепілсіз несие алу оңайырақ, бірақ пайызы көп болады. Несиенің түрі көп. Ендеше түрлерін жылдам айтып өтейік. Ипотека. Бұл тұрғын үйіне берілетін ең ұзақ және ең көлемді несие. Автонесие. Бұл көлік алғың келген кезде берілетін несие. Тұтынушы несиесі. Бұл қалған дүниелерге арналған несие. Жаңа телефон, жөндеу жұмысы, саяхатқа арналған. Бөліп төлеу. Бұл жерде несиені артық төлемсіз бөліп төлейсің. Несие картасы. Бұл жерде банк саған, міне саған 50 000 теңге, алда қалағаныңша жұмсай бер, бірақ сосын қайтар дейді. Және бизнес несие. Бұл жерде өз ісіңді дамытуға және ашуға арналған несие. Ал енді маңызды сауал. Несиені қай уақытта алуға болады? Несие алмас бұрын назар аудару керек чек параға. Бірінші кезекте бұл несие саған не үшін керек? Жай ғана керек деген болмайды. Нақты мақсатыңды біл. Екінші, ай сайын төлей аласың ба? Есептеп көрші. Үшінші, Google'дан қай банктың несие беру талаптары қандай екенін оқып біліп ал. 5 минуттың ішінде қай банк несие алуға тиімді екенін білесің. Төртіншіден, ұйымның сенімді екеніне көз жеткіз. Оларда рұқсат бар ма? Несие үй алуға, жаңа кәсіп бастауға және шетелде оқуға жақсы мүмкіндік ашатын тиімді жол. Бірақ оның қалай жұмыс істейтінін білсең ғана пайдалы. Бірақ мынаны ажырата білу маңызды. Дамуға арналған несие мен жай ғана қалауларға арналған несие болады. iPhone сатып алу немесе табыс әкелмейтін басқа да зат алу. Бұл пайда емес, жай ғана бюджетке түсетін жүк қана. Бастысы бәрін асықпай есептеп ал. Сонда несие сен үшін жұмыс жасайды.